Ах, ұйқымды тұрдым ау. Проның үйін тонап кету керек еді. Эх, киімді киіп алайын. Әлгі нуб келмесе болды. Осы қарап қояйықшы өл. Футболкамды киіп алып шыға берейін. Мына нуб. Нубтың үйі мына жақта. Нуб. Қазір не істеп жүр екен, қарап кетейінші. Мына жақта ма? Мынаны басып ашып көрейік. Ашамыз. Нубтың үйі тұр. Е, нуб, неғып жүрсің, е? Жоғал, е. Жоғал. Жоғал бар, е. Жоғал. Жоғал. Ешек. Әйтпесе өлтірем. Қылышымды алып ал. Кетші бар. Қазір қылышымды алып келейін. Қылышымды алып келейін де. Қылышымды алып келейін бір. Қылышым, садағым, найзам болды. Футболкам. Проның үйін қалай тонауға болады? Найзасын бәрін алып келген шығар енді ол. Найзамды алдым, қалқанымды алдым, садағымды алдым. Е, нуб, не істейсің? Бері кел. Алмаз мечіммен. Менде Қазір- алтын киім бар, сенде жоқ. Мә, қазір атыммен көтінен қуалаймын. Ете алмайсың. Ете алмайсың. Үйге кіріп кеттім. Қазір проның үйін тонап кетемін. Бері кел. Мына кім? Охрананы шақырайын ба? Ойбай, ішінен жатты. Суға ашық. Суға түстің бе? Бә, бә, бә. Мені ұстай алмайсың сен. Қашып Бері кел. кетемін. Үйіңді тонап кетемін сенің. Сен мені бағалы заттарым қайда екенін білмейсің. Ха, ха, ха. Суға түс бар. Мә! Жоғал. Менің үйіме келуші болма. Мына есікті жауып қояйыншы. Қаласы жаман екен. Адамды өртейді, жаман ема. Менің заттарым қайда екен? Үстім батып келе жатыр. Түннің ішінде проның үйіне тонайтын боламын. Ұйықтайын мен. Проның бағалы заттары бар ма екен? Соны тонауым керек еді. Мына сиырды қара, аш болдым ғой, тамақ жеймін мен. Өлтіремін мынаны мен. О, тамағы болдым ғой. Осы мына жерде қалай асады? Мына жақта бір жаңа мені қуалағанда про осы жерде мені қуалады ғой. Про ұйықтап қалған шығар енді, иә. Кеттім. Туна про деген аяғымды алып кетті ғой. О, ата тұр ғой мына жақта. О. Мынаны үйрене алмаймын ғой, бірақ иә, мініп. Қалай мінеді мынаған, е? Е, бір орында тұршы, мініп алайын. Байлап қойған про. Мә. Шық, давай, шық, шық. Мә, шық қойды. Е, мен дейтін затқа келдім. Үйін тонауға келдім ғой. Есігі қайда тағы? О, бір дауыс шығып жатыр ғой проның. Ұйықтап отыр ғой про деген. Ана аяқта зат бар екен, про жайлап ашу керек. О, жайлап аштым. Отырып жүрейік та. Мына жақта жатып бір. О, кітаптар бар екен. Алып алдым, алып алдым. Маған осы не керек екен? Бұрынның бағалы заттары бар ма екен осы? Ой. Құрсын, тұрып жүрейікші. Отырып жүрсем, қайтып тұра алмайсың. Мынау зат не осы? Басып көрейікші. Мынау зат? Не зат? О, заттар! О, қарным тойып кетті ғой. Қарным тойып кетті. О, кетті енді. Про қайда ұйықтап жатыр екен? Ұйықтырайын. Ой, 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 ой. Не дауыс мынау? Про тұрып кетті. Мынау не? Не дауыс мынау? Қаяқтан шығады деді өзі. Ой, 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 ой. Не дауыс? Мына жақ ашылмайды ғой. Ну? Ой, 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 ой. Нуптың дауысы ғой мынау. Ерген. Сен ұстай алмайсың, ұстай алмайсың. Қазір атыммен қуалайын ба? Қуалама. Қашып кетем, қашып кетем. Зомбилерге жем қылдырам сені. Ұстай алмайсың. Хи-хи-хи. Менің үйім қай еді өзі? Ойбай, ой, мына шошқаларды қара. Күлдірте бермеші адам. Ұстай алмайсың. Аш болдың ғой одан қайтаны шошқаны жейсің. Шаршап кеттім ғой, ана прода артымнан қалмайды ғой. Аз жүгіре алмаймын. Тиіспе. Шаршап кеттім ғой. Өзіңе сол керек. Мә. Шаршап кеттім. Шоғал. Кет бар, кет, кет, кет. Ей, есігіңнен аш. Аш деймін мен саған. Аш, Шаршап аш, кеттім ғой. аш. Тамақ жеп алайын. Әйтпесе есігіңді өртеймін. Өртеме, өртеме. Я! Ей! Нәкөз, найзамды лақтырайын ба саған? Лақтырма, кет бар. Шаршап кеттім ғой. Прода артынан қалмады ғой. Про кетіп қалды ма екен, шығып көрейікші. Ерген! Ерген! Әйтеуір естігенім есігім жабық. Ойбай, ойбай, аяқ Я, я. Ей, сені аламадым ғой. Шаршап та кеттім мен. Кіре алмайсың мен. Ұйықтап алмасам, ертең Проның үйін жақсылап тонаймын. Үйге барып ұйықтайын мен. Анау да ұйықтаған шығар. Жаман шаршап тұрмын. Сайбалник. Сайбал бұл жерде. Ұйықтайын. Эх, таң атты ғой. Таң атты ғой, Проның үйін тонап қайтпаса. Кухняға барып тамақ ішіп алайын. Менің де қарным ашып кетті ғой осы. Оны есікті қалай ашады екен? Кухня қайда еді бір? А, мына жақта еді ғой. Осы үйімнен шатасып кетем. Тамақ неше уақыт екен? Е, нан, нан мен картошка қайда? Ну шығар. Сол тағы. Нуптың үйі қашан алады екен? Қазір осы нупқа барып өлтіріп келейінші. Нуп қайда екен? Шөй, шөй жағында дым дауыс шығып отырған жоқ. Атыма барып келейін. Е, нупты көрдім. Бізге. Мә! Шашып қаламын ғой мен дейтін. Жайлап жүрші. Дубек. Оны қалай ашатын едім? Мә, мә. Е, үш, төртінші этажыма қашпа. Қайда барамын? Мә. Саған мүмкіндік бердім, қашып кет. Ай, аяғым. Суға түс бар. Үйіме келетін болсаң, найзамды лақтырам. Кет бар әрі. Қайдасың? Бә. Бар, кет бар. Бергеш. Кет бар, кет. Үй, кет бар үйімнен. Жоғал. Шаршап кеттік қой енді. Жоғал. Жүгіре алмай жатырмын. Кет бар. Аш болып кеттім ғой. Қойларды өлтіріп алып, заттарын алып алайықшы. Аш болып кете бердік қой. Отырайын мен. Өлтірдік. Құрсын, кеттім. Нуқа барып келейікші. Ну, бері кел, садағыммен хедшот берейін. Тиіспе маған. Тиген жоқ, тигізе Қазір сені алмайсың. өртеймін. Тигізе алмайсың. Тигізе алмайсың, тигізе алмайсың. Тигізе алмайсың. Анауың қайда кетті? Бро, тигізе алмайды маған. Қазір ананың артынан жүгірем. Маған жете алмайды, бро. Қайда жүр өзі, бро? Ойбай, құлап қалдым. Аяғым. Қазір атпен қарайын. Бро, қайда жүр өзі? Шаршап кеттім ғой, аяғым ай. Осы есікті ашып ұру заебалник. Бро қайда екен осы? Қайда? Анау менің үйім ғой. Бро, менің үйімде тонайын деп жүрген жоқ қой. Бірақ бро бай ғой, менде дым жоқ қой. Шіріп атқан төсегім, дым жоқ. Броның үйін тонайын десем, бро дейтін мүмкіндік бермейді. Қазір ананы қарайыншы. Атымен жүгіріп. Мына жерде бір су тұр, қой құлап қалмасам болды. Сен де шетінді алып тастайыншы бір. Мін. Қазір анаға қарап көрейін. Не жүр екен ғой? Қайда жүрсің? Ай, қашып кетемін. Ай, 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 ай. Ай, ай, ай. Ха, Қашып кетемін мен. кеттім. Артынан қуалайын. Бері кел, қайдасың? Ананың аты да менің қуып кетеді. Ай, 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 ай. Ха, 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 ха. Кет бар, кет, кет, кет. Бері кел. Сенде бір ұру қиын екен. Аша алмайсың есігімді. Бір күні сені өлтірем. Сен өлтіре алмайсың. Мен сені өлтірем, бро. Ха, ха, шошқаны өлтіріп жіберіп кетті ғой так. Тамақ керек па, мә? Менде тамақ көп, ай. Ей, кете берші бар. Ах, тамақ жеп алайықшы, кеттім. Сенде мынандай нан жоқ, бро. Ей, біз үйде ондай толып жатыр. Жоқ. Кеше менің үйімде тонап кеткенсің бе? Жоқ. Тағы бір үйін тонаймын. Мен аяқ астына аяқтан айналып келмесем, бро күнде аяқпен барсам, күнде жүреді. Аяқпен де бір барып тонамасам. Шаршап кеттім ғой мен де. Ананы қайда жүр екен, а? Ойбай, ойбай, ана жүр. Көрдім, ну. Көрді мені. Ойбай, келе жатыр. Хорош. Алдына шығайын. Просто ұстай алмайды, мені просто ұстай алмайды. Қайда екен бро? Бро қайда екен? Осы проның атын. Аты про ма? Аты аты. Кім екен? Пико, Пико аш деймін, не қыл деп атасам болады атын. Осы қайдан оның? Бір бассейнге түсіп жүрген жоқ па? О, қой, аш болып кеттім ғой. Бергіші маған ана. Аш болып кеттік қой, тамақ жейді да. Кім ана отыр? Төменге түсші, жекпе-жекке. Кел, жекпе-жек. Қолыңдағы мылтықтарыңды түсі да. Бері кел. Қаруларыңды. Сен ана қылышыңды ал. Менде қылыш жоқ. Сенің алтын қылышың қайда? Менің алтын қылышым жоқ. Эх, кел жекпе-жек. Алтын қылышың бар еді ғой сенің. Ой, міне алтын қылышым. Сенің дейтін қалқаның бар ғой, менің қалқаным жоқ қой. И бірақ мына қонжығым бар ғой, суда қорғап қалады. А, бері келші ал, е. Кел, далаға шық, еркек болсаң. Күзеттер тамақтарын тастап кетейін. Менің киімдер жыртыла, жырт, жылтырақ. Кел жекпе-жек. Келші ал, е. Сен неғып жүрсің? Ха! Мә, Мына оты бар ғой, айтпақшы, ойбай, ойбай. кел жекпе-жек. Кел. Мынау мен де өртеп жібере аламын мен сені. Келші ал, е. Кел. Кел алсаң үйімнің талғасы. Өлем ғой мен қазір. Сені өлтірмей мен қоймаймын. Ах, тойып алдым ғой. Тұра кетіп қалдым. Ойбай, ойбай, жүрек жанғаны. Ой, ойбай, садағымен атса. Ата алмайсың, тұра. Ата алмайсың. Қазір оны аңдып тұрайын. Есім шығып көрейінші. Қайда, бірақ? Жоғарыда ма, аспанда ма? Қайда? Ойбай, ойбай, ой! Ай! Ай! Про қайда тұр? Атайын десем, бірақ менде ататын зат жоқ қой. А, әне тұр, әне тұр. Ай, нүк мені көрді ау деймін. Бұзайын десем, мынаны бұза алмаймын. Қайтып бұзуға болады екен, әзір бітіп тастайын десем. Нүкпен бір күні дос болсам не болады екен? Сәт беріп оған. Ой, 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 ой. Е, Нүк. Дос болсақ бола ма? Сен мені өлтіріп тастайсың ғой. Жоқ, алдап. өлтірмеймін. Саған тамақ қылыш берем. Тамақ қылыш берем. Осы жерге түсті ау бірінші тамақтарды. Жүр, менің үйіме дос холодильникпен берем. Жоқ, сен алдайсың. Жоқ, алдамаймын, жүр. Менде қазір тамақ жоқ. Осы алдасаң, сен Көрдің ба, тамақтың дауысы шығып отырған жоқ. Досым, мені ұрма. Жүр. Сен неғып жүрсің? Жасасын ба? Жүр шал. Келші ал. Е, түн батып бара жатыр. Менің үйіме қонасың ба? Сен үйге мен қона алмаймын ғой, өзімнің төсегіме үйреніп қалғанмын. Қара, менің үйім үлкен ғой. Сен қайдасың? Ой. Сен үйің. Мен саған бір байлығымды көрсетейін, бері кел. Мынау екінші этаж, анау үшінші этаж. Сен ана бірінші этажды ойлап жүрсің ба? Е, ұрма мені. Басып кетті. Ұрма, Ей, ешак, неге басасың? ұрма. Кір мынаған. Вау! Тай, не істеді? Жоқ, кетті. Қазір, А, қалай шығамын мен? Күт, Қамап қазір. отырсың ғой. Қазір шығасың. Жоғарыға шығуың керек негізі сен. Кет бар, кет бар. Сен алдап кетесің. Ха ха ха, мен сені алдадым. А, кетші. Өмір уақиға сен осы жерде боласың. Айттым ғой, проға сенбеуім керек еді. Кет бар. А, неге жауып тастадың? А, не істе, қалай шығамын енді? Мен абзат. Ол менің байлығым. Менің байлығым. Жоқ, жоқ, жоқ. Байлығым, байлығым жоқ, жоқ. Я, ешек, өтірік айттым мен. Дос боламын сенімен. Әдейі айттым, әдейі, әдейі. Е, ұрма мені. Жүр, кір, мынаның ішіне кір. Кірмеймін, кетші бар. Ей, өзім де кірем. Жүр, өзім де кірем. Сен неге ананы бастың? Түсші, алдыма түсші. Өзім түс бірінші. Мына жаққа кіруші болма. Кір ішіне. Мына жақта зат бар. Я, ол жақ дым емес. Я, ишак. Жүрші ана жаққа. Кір ішіне. Лифт мынау. Ана лифтім істемей қалды. Мана. Жөндедім. Сен менің байлығымды тонамайсың ба? Қалай тонайтын есігімді Жүр. білмеймін ғой мен. Жүр, е, кір. Вау, мына жақ дейтін күшті. Бері кел. Бері кел, тек менің артыммен жүр. Мына жақта шемдер. Ал мына жақта менің броняларым бар. Броня ол зат. Броня дейтін мынандай сен үст, міне мынандай заттар. Броня. Қандай? Сен үстіндегі киім бар ғой. Сол, сол, сол броня деп аталады. Тиіспе. Ормашиш. Сен менің үйімді білмейді екенсің. Бері кел. Сен мына жақты қара. Мына жерді қара сен. Ой, кірме. Жоқ, шық! Шық! Неге кіресің? О жақта, о жақта, о жақта бір бандит. Мынау зат. Ойбой. Киіміңді алтын қылдырып алуға болады, бірақ қылмайсың. Мына жай, жай менің механизм. Ей, тиіспе оған. Оған тиіспе. Менің механизм затым. Жүр. Жүр мына жаққа. Ал мына жақта сундуктар, мен тамақтарым бар ана жақта. Ал мына жақта менің кактус дейтін заттарым. Жүр. Артына жүр. Енді лифтке кірейік. Лифт ол зат тағы. Лифт дейтін жоғары көтеретін, сосын түсір, төменге Қалай түсіретін. сен ұша ма сонда ол? Жоқ. Өзі механизм арқылы. Кір. Ей, тиіспей тұр. Бұны мен қаншама ақшаға қырсың. Секіріп ұшасың ба? Жоқ. Жоқ. Ананы күлдіреді екен тек шық. Ну, жете. Ол жаққа барып Жоқ. аралап көрейін, иә? Жоқ. Ей, ей, жынды, нуб, қайдасың? Бері кел. Қайдасың, нуб? Нуб, қайдасың? Қашып кеттім сенен. Сен байлығыңды алып кетемін. Ха, менің байлығым сол төменде. Сен қайдасың? Тамақ жеп алдым. Сен кухняда жүрмісің? Ха, екінші этажда жүрген сияқтысың ғой, почти. Е, шықшы! Ана бөлмеден. Енді. Е, мына жақта балкон, бері кел. Е, мен өз бөлмемді көрсетейін. Ал достар, осылайша үлкен проба бітті. Е, шық. Ассалаумағалейкум, достар. Ассалаумағалейкум деген ұмытып кеттім. Иә, достар, осылайша біздің үлкен проба аяқталды. Екінші бөлім шықсын десеңіздер, лайк басып, подписаться. Лайк, лайк басın. Достар, ағамның арнасына тіркеліп кетіңіздер. Нубқа. Описаниеда болады. Иә, арнасының аты қандай? Айтуға болмайды. Айт. Описание болады ғой. Описаниеда болады. Е, бля. Е, шынды. Я творческийге қойып шығайық. Болды ма? Видеоны тоқтатсын. Достар, енді пока-пока, чао.